Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Ақтөбеде қатарласын пышақтап өлтірген алтын белгі иегері сотталды. Мектепті биыл ғана үздік бітірген түлек енді 9 жыл өмірін түрмеде өткізбек. Сондай-ақ марқұм Азат Дүсіповтің отбасына 5,5 миллион теңгеден астам өтемақыны сотталушының әкесі бір ай ішінде төлеуі тиіс. Дегенмен кәмелет жасына толмаған бозбалаға жаза тым ауыр деп отыр адвокаттары. Ол туралы қазір бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Жаңалық Ақаштан білетін боламыз. Қайырлы кеш, Жаңалық. Жалпы мектепті жаңа бітірген түлектер арасында осындай қанды оқиғаға не себеп болды екен? Кешірім, әріптестер, қос түлектің арасындағы кикілжің 25 мамыр соңғы қоңыраудан соң болған. Кешке оқушылар мектеп бітіргенін тойлап жатырған кезде қаза тапқан Алмастың аяғын сотталушы басып кетеді. Бұған өштенге марқұм, яғни соның соңынан қалмай қояды. Сот отырысы барысында белгілі болғандай марқұмның, яғни айыпталушы Бекназ Кеңшілікті қаза тапқан Азат Дүсіпов көшеден достарымен бірге ұстап алады. Ағаш арасына апарып төбелесіп, сол жерде сотталушы қалтасынан түсіп қалған пышақты бірнеше рет сұғып алған. Қансырап жатқан қатарласына қарамастан оқиға орнынан қашып кетеді. Сондықтан сот оны ауыр қылмысқа барды деп шешіп, 9 жылға бас бостандығынан айырып отыр. Оған 9 жылға бас бостандығынан айырып жазасы тағайындалсын. Кеңшіліктің жазасын кәмелет толмағандарды ұстауға арналған қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемесінде өтеуі белгіленсін. Жаза өтеу мерзімі 18 маусым 2018 жылдан бастап саналсын. Сотталушының кәмелет жасына толмауына байланысты қаралы отбасы тікелей одан өтемақы талап ете алмайды. Сондықтан Бекназ Кеңшілік үшін әкесі жауап береді. Марқұмды жерлеуге кеткен 2,5 миллион шығын мен 3 миллион моральдық өтемақы бір ай ішінде сотталушының ата-анасы төлеуі тиіс. Әйтсе де адвокаттары үкім кесілген 9 жылды тым ауыр деп отыр. Сондықтан облыстық сотқа шағым түсірмекші. Ол айыптау қорытындысын түгелдей көшіріп алған сияқты ыңғай танытты. Себебі балада, біздің қорғап жатқан балада ешқандай бұзақылық ниет болған жоқ. Бұл жасаған әрекеті мына қазіргі сараланып тұрған бапқа сәйкес емес. Апелляция шағым біз дайындаймыз. Жаңалық, ал сотталған түлек кінәсін мойындады ма сот отырысында? Иә, сот кезінде ол пышақ сұққанын мойындады, бірақ оны қорғану үшін қолдандым деп отыр. Адвокаттар да осы ұстанымда. Сондай-ақ, бірақ олар осы күнге дейін сот медициналық сараптамасының жөнде жүргізілмегеніне көңілдері толмайды. Сондай-ақ, сотталушы бала мектепті үздік бітіріп қана қоймай, халықаралық деңгейдегі пәндік олимпиадалардың жүлдегері екен, бірақ оған қаралы отбасы кешірім бермеді. Студия. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған Ақтөбедегі тілшіміз Жаңалық Ахаш болатын. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.